Барлықтарыңызға қайырлы күн, достар. Сіздермен бірге Диана. Бүгін сіздермен осындай әдемі, жұмсақ, дастарханның сәнін келтіретін шоколадты балды тортын дайындаймыз. Ол үшін видеоны соңына дейін көреміз, лайк басып комментарий жазамыз. Ыдысымызға ең алдымен қантымызды саламыз. Одан соң жұмыртқамызды саламыз. Жақсылап араластырамыз. Бұл тортқа миксердің қажеті жоқ. Одан соң балымызды саламыз. Өте оңай торт, жасап көруге кеңес беремін. Және одан соң сармайымызды саламыз. Сармайдың температурасы маңызды емес, себебі оттың астында ерітеміз. Және шым-шым тұзымызды саламыз. Кішкене бір қалыпқа келгенше жақсылап араластырамыз. Міне дайын болды. Енді отымыздың астына ұстаймыз. Сармайымыз ерігенше. Міне біздің сармайымыз еріп шықты. Оның үстінен содамызды саламыз. Және осындай аппақ күйге енгенше, қамырымыз көтерілгенше осылай жақсылап оттың астында ұстап араластыратын боламыз. Міне біздің қамырымыз дайын. Оттың астын өшіріп, басқа ыдысқа құямыз. Қамырымыз суығанын күтіп, какао және ұнды араластырып саламыз. Барлығын бірден салуға болмайды. Бірте-бірте сала отырып, жақсылап араластырамыз. Жасап көруге кеңес беремін. Өте дәмді. Менің балаларыма өте қатты ұнады. Қалған какао мен ұнымызды саламыз. Және жақсылап араластырамыз. Бізде осындай қамыр пайда болуы қажет. Жылтыр, нәзік, жұмсақ корждарымыз дайын болып шығу қажет. Енді табамызға бөліп саламыз. Біз 2 корж дайындаймыз. Көз мөлшерімен өлшеп салсаңыздар болады. Өз ыңғайларыңызға қарай 2-ге бөліп қамырды дайындаймыз. Осылай біркелкі етіп қамырымызды жайып шығамыз да 180 градуста 10 минутта пешімізде пісіріп шығамыз. Қамырымыз піскенше кремімізді дайындаймыз. Ол үшін бізге сливки, сахарный пудра және творожный сыр қажет болады. Ең алдымен сливкимізді ыдысымызға салып, жақсылап араластырамыз. Оның үстінен сахарный пудрамызды салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Қаймақпен жасасаңыздар да болады. Заварной креммен де жасасаңыздар болады. Кремді өз қалауларыңызша, өз ыңғайларыңызша жасайсыздар. Сливкиміз осылай қоюланғанша миксердің көмегімен араластырамыз. Және үстінен творожный сырымызды салып, тағы да миксердің көмегімен жақсылап араластырамыз. Өте дәмді крем пайда болады бізде. Осылай жақсылап араластырып, бізде креміміз осындай қалыпқа келгенше араластырамыз. Міне біздің креміміз дайын. Өте жұмсақ, жылтыр, әдемі крем дайын болады. Коржымыз піскенше кремімізді холодильникте сала тұрамыз. Міне біздің коржымыз пісіп шықты. Жан-жағын осылай біркелкі 4 бұрышты қалыпқа келтіріп кесіп шығамыз.
жан-жағын кесіп шықтық. Енді арнайы матаға қойып корждарымызды үшке бөлеміз. Осылай үшке бөлеміз. Яғни бізде 6 корж дайын болады. Осылай кесіп аламыз бірдей қылып корждарымызды. Міне біздің корждарымыз кесіліп дайын болды. Келесі кезекте корждарымызға кремімізді жағып шығамыз. Міне бізде осындай 6 корж дайын. Енді кремімізді жағамыз. Міне біз барлығына кремімізді жақтық. Мен арасына осындай жаңғақты майдалап салдым. Сіздер өз қалауларыңызша салсаңыздар болады. Орех салсаңыздар болады, жаңғақ, фруктылар қалағаныңызша салсаңыздар болады. Мен жаңғақ салғанды ұнатамын. Жаңғағымызды сеуіп шықтық барлығына. Және осылай корждарымызды жинаймыз домалақ етіп. Қатты орамаймыз, корждарымыз сынып кетуі мүмкін. Кішкене қиындау болады корждарды жинау. Бірақ өте оңай жасалынады тортымыз. Осылай барлық корждарымызды жинаймыз. Өте әдемі болып шығады. Міне біз корждарымызды жинап біттік. Қалған кремімізді тортымызды әсемдеу үшін жағып, сыртына жағып шығамыз. Міне осылай сыртының барлығына кремді жағып, мен сыртын әрлеу үшін де жаңғақты пайдаландым. Сіздер өз қалауларыңызша әсемдесеңіздер болады. Міне біздің шоколадты балды торттарымыз дайын. Осылай әдемі, жұмсақ, нәзік болып кесіледі. Біздің корждарымыз тігінен болғандықтан дастарханның сәнін келтіреді. Кез келген қонақтарыңызға ұсынсаңыздар болады. Өте оңай жасалынады. Менің отбасыма өте қатты ұнады, сүйсініп тұрып жеп алдым. Рецепт ұнаса каналыма тіркеліп, лайк басып, сіздердің қолдауларыңызды күтемін. Ас болсын, сіздермен бірге болған Диана. Келесі кездескенше сау болыңыздар.